Россиядың ауыл хозяйства министрының Қараша Шеркеш Республикадың башысы Рашид Тимрезов екі яқлы елығыз ұзғардылар. Россиядың ауыл хозяйства министрі Оксана Алут Черкес қаласында қой етін болдыру бойынша Даматы заводын еқлады. Республикада қаты бұршақ яуғаннан соң бір ай өтті. Хабез районының Қызыл Юрт ауылында әдемлер сөлгі дейін ярдам еқлайды. Күн яхшы болсын, бағалы қараушылар. Эфирде Қарашай Шеркеш телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі, студияда Фарида Сидахметова, соңғы хабарларды береміз. Россиядың ауыл хозяйства министрі Оксана Луттың, ем Қарашай Шеркеш Республикасының башысы Рашид Тимрезовтың озған екі яқлы елығысының барысында Россиядың министрінің республикадың еқлауының тамамларын соқтылар. Олар агропромышленность комплексын өрлендірудің сорауларын дергерлер. Соның қалбында Оксана Лут республикада бәр ионезісір бойынша производствадың өлшемі сезімлі өзгөнін беркітті. Республикада еміз тереклерді өрлендірудің сорауында айырым тоқталдылар. Министрдің беркіткеніше республикадың ертімізда еміз производствадың өрлендіруге игі амалар бар. Малшылықтың сорауы да республикамыз үшін бек мәнелі сорау. Сондай болып, елғысының барысында Қарашай Шеркеш Республикасында ауыл юртларының комплексі өрлендірудің сораулары да кең тергелділер. Ызында республикамыздың башысы Рашид Тимрезов Оксана Лутқа Ем-Россиядың ауыл хозяйства министерствасының аппаратына еті таң демеу үшін икон разылығын білдірді. Россия Федерациясының ауыл хозяйства министрі Оксана Лут қой етін болдыру бойынша Черкес қаласында әрекетлей таған Даматы заводын еқлады. Заводта барлыға таған құлық таныса келіп, бүгінлерді қайды ет продукциясы икон сорауман пайдалана таған ақынды, бізде заводты еқланымызда білдік. Даматы заводында тазалық, эмгигиена бас орнында тұрадылар. Елбетте сол затлар қауіпсіз емі сапатлы продукцияды істеп шығарудың бас себебі боладылар. Заводта продукциядың сапатлығын терге бойынша әлігі заманғы система түзілген. Мында құлықшылар да тазалықты сақлама шалысадылар. Онан да басқа болып, медициналық тергеулерді де өтеділер ем құлыққа кірсеектен алдын үстілеріне тиісілі таза киімдерді киеділер. Мы строго соблюдаем все правила упаковки продукции готовой. После нас она еще подлежит дополнительной проверке. Әлігі заманда Керу Кавказда қой ет тармағын өрлендіру бойынша компаниядың ұлы проектінің мәнелі кесегі болған. Онда фермерлер үшін сервислік компаниясы тұқымлы эммал беслеу майданлары, селекциялық генетикалық орталығы бар. Соның ақында Даматы компаниялар көбінің басшылар советінің председателі Наум Бабаев, ем Қарашай Шекеш Республикасының басшысы Рашид Тимрезов, Россиядың ауыл хозяйства министрі Оксана Лутқа айттылар. Вот так Карачаевскую черную еще, вот так упаковываем. У нас спрос сумасшедший, все страны Москвы. Сөйлегі заманда предприятиеде саулайы 300-ден артық продукция түрлісі болдырылады. Олар бәрісі де халал. Қыралымыздың федералық эмрегионлық сетлерінде таралтыладылар. Бір ел артта Даматы заводын яңырту, модернизациялаудың қалыбында консервлерді болдыру бойынша цехте ашылған. Оның да производствасы тебенлестірілген. Сол затты келген қонақлар өзлері де ару көрділер. Асан Найманов, Альбина Ламкова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Бәріміздің де есінде Құрал айының ызында республикада болған бәле қаза. Қаты бұршақ көплеген әдемлерін, үйлерін, аулаларын, малларын әлек етіп, мәшінлерін құйып, икон қайға келді. Хабез районының Қызыл Юрт ауылының яшаушылары да бұ қазаға ұшырадылар. Бұршақтан соң біз сол ауылға барып, әдемлермен елғысып, бәрі затты өз көзімізбен көрдік. Қызыл Юрт ауылынан бізім репортажды қараңыз. Хабез районында Сыңар Ноғай ауылы Қызыл Юртта яшайтан әдемлер көбісінші ер мен малмын атларымын кәрлейділер. Бұл ауылда бек құлыққа мұқаят әдемлер көп. Қаты яуған бұршақ ауылға бек екен бәледі әкелді. Мұнда бұршақтан сақыланған еш бір әйелді қалмаған. Шерепішпен ябылған үйлер, сісе терезелер, аулада мал ем құс, аулалар ем маңғазлар табиаттың күшіне бойысынып, бұршақ пан елдің астында қалғанлар. Бұршақ соққан әр азбарда ауырған әдемлер, кішкей балалар бар. Олар ашық көктің астында қалғандар. Бек икон не болды ашы? Бек икон еліме, құры бұршақ қойды, икон еліме болды.
Көтөрөс нере болгон ошо эми. Ну басында ана беттен келди ошо небеттен. Со күн батардын со небесинден келген. Кобула беттен келген эме болок. Со беттен келип эли менен бирге со шифр болгон үйлөрдүн басы калган жок. Мал туратаган сарайлар болсун, кайым кедешилер болсун. Үйлөрдүн ишлери опураган көп үйлөрдүн. Кезинде шифрын эткенден соң бузгандан соң буршактан соң эртеңки кечип жаңгыр жауган кечээ. Ана палатка неамага не болмады, амал болмады. Түкөлдөр жабылган эди кешке тура болгон да. Соо мен таң атка чейин жаугандан соң жыбытып саны балчыктар опурап ну туруп болмойт анан үйлөр көп калды. Сондой үйлөр бар. Ишине суу кирген. Тереклер нер калган жок ошондо нетсен нелер аулаларда бир затта калган жок. Капкара жери болгон. Кырда сүйтүп бир 100ге жуук гектар не бар эди. Арендатор Тимур Раскелдиев сол арендовать этеди аулдун жерлерин. 100ге жуук гектар арпа бар эди. Сонун жок эткен. Шашкан, баткан. Нартүклөр да бойлогун белгисиз күнгө көрө. Эгерде депрессиялар болуп турак болсо, ару болоктуу. Жаңгырлар жаып нетсе. Соо. Жаңдан экпе керек. Алленме болок. Жаңдан экпеде не жок. Абал жок көтөрөсүн да, жаңдан эгип талсак болот. Семендой бир бахалы шемишке бар, сонун Тимур эгипен деп нетеди, абал этеди. Адам анеде айтагым да малларга чейин зарар болду. Койлор нелер бир 70 койго не 70 кой такыл эткен содан өлгөн. Койлор эле ошо тавук, бавук дегенде ишип ийденди. Кедешилерде болгон даттар жок. Шифр куюлуп эзип кеткен. Адамдарга өтүп зарар болмор, шүкүр Аллага. Со бир жаралаган болду, басын эски тескедей болуп адеп төрө-төрө сау шүкүр. Буршак соккондон соң ауылга Хабиз районунун администрациясынан адамдар келгенде уларда ар үйгө кирмөө да замалын болмаган. Не десе мында ар аз бар да бәле. Замира Есенеевадын үйүндө каты ауырган адам бар. Улардын үйүнүн табаны куюлганда ауыл жашоочулары бир-бирлерине жардам этип табанды табылган затлар менен япканлар. Ама үйдүн ичинде жашап болмойду. Не десең, онун табаны иргелери суман саяланганнар. Бир үкөн казак келди, кайдан келди, каплестен келди. Билинбей бирден жабып бастатты буршак. Тым тарака кетире кетти, үйлөрдө нене күтүр болгон жаныбар, маллар, нелер өлгөндөр да бар, көп өлгөндөр бар. Зарар этти тереклерге, аслыкка. Үйдө да мен ауритан, үйүмдөгү да ауриды онкология. Бир үйдөн бир үйгө кошула алмайман, кухняга сагын. Кухнядан көтөрүп андамдан этебиз. Болгам саулы уатты шаштыра кетти ауылда бир маавусун деген зат калмады. Школубузду сүйүнтөттү. Сүйлө кайда барабыз, кайдан изилекпиз, кайдан табакпыз, кимге барабыз билмей сасып турабыз. Болгам эс кандай соксаңыз абалак эди. Карап, мынау меники саулы. Болгон саулы болгон убатылган. Күн казадан калдык ашы, шүкүр Аллага, адам өлгөнүн жок. Машинабыздан эмисте убаткан болганбыз саулай. Сизде кайерге заявка бергенсиз? Биз Хабезский районга бергенбиз заявка. Кайым актияз деп сөйкөнүлөр, ал актты неправильный болгон деп кайтаранбастан бугун жазыңыз деген билмейбиз зат бойлогон. Зат этчибиз кайым билмейбин. Сасып турабыз зат этпей керегин. Балдар да саскандар, өзүбүз да зат кайда барабыз да билмейбиз кимден. Омсызлыгымызды билмей турабыз мына. Кайсы азбарга кирсең де мында бар затты ашып көрүнөдү. Куюлган терезелер, сууланган мүлк менен кийимдер. Ауылда болгон кара малды, эм атларды сактоо үчүн эр кишилер көп күч салганлар. Ама 100дөн артык койду буршак соккан, тавык кусту бирөө да санамайды. Фарида Милушевадын үйүнө кирип болмойду. Ул өзү айелы менен кичкей балалар менен, алардын бирисинин жүрөгү кат ауырыйды. Кишкенеке казан үйдө конады. Биринчи күнүн алып Фарида документтерди ийип комиссия берген, ама онун үйүнө карама бирөөдө келмеген. Эки күн казадан калдык ше. Ал отала мына кайтпайт эми жетет эми.
Мені қаған затымыз үйімізден қараңыз. Советтен мені жиямыз, картлер көрістейміз, қайым документлер жиямыз. Соңы болағы екен деп қайғырып тұрамыз. Помогат етелағы екенлерім бізге, етек екенлерім деп. Потому что үйсіз қағамыз. Әветте балларым, өзім, как бы, яшитан үйім. Сөйлі бір кухняда қалғамыз балларман. Вот, сонышын нервничать етеміз, честно говоря, уже который день, қайсы күн стрессте тұрамыз. То бір бланк титлер, то екінші бланк титлер. Сонып, қайғыр, қайым. Қинайдылар, қағытыларман, да? Бек қинайдылар, қағытыларман, әрмен. Волокита болады, қайым. Сонан бер, бір поселенеден құр кеген комиссия, қарағай оқ. О комиссияда біз бір затты решет етпейміз, деп сонып етілер. Соны көре білмейміз ендіксі, қаяққа обращаться етігімізді, қайтып болағымызды. Мені балаларман қағамыз сөйлі бір ема сақланыз дегенлер, честно говоря, соны сақлақтып өзімізді неткеміз сабыр. Біраз сақлақты көріміз, бір разумительный ответ, бір ше нормальный естек екеміз ортанды. Потому что қайым, нәді заманда помогать етпеселер, қай заман помогать етіклер деп ойланаман государствамыз. Мені бір шақ яуған күн, сіз өзіңіз үйде едіңіз бе? Сол күні әше балаларымен өзім үйдем, кеш бұлтланды да, и атып басыладылар. Бізде обычно ататанлар, аняқты бір сат барын, бір ше бар деп айтадылар, соны ағыре атып тұрадылар постоянно, периодически. Но Нади бұршақ, мұны мен өзім, по крайней мере, 35 есіндамын, құр бір кішкей заманда қарайылғаданмын тоқтамыздан, құр сол заманда бір сон диабразны бір ше болын еді мен кішкей заманда, и то мне лет было. Бір бесесінде борем, онадан ода бір кішкей смутные воспоминания. Ну, Надизат первый раз в моей жизни. Неш бір бұршақ көрген үйім, ну, Надизат болға ек бір заманда да. Балларман үйде ек, бірден басланды да, и тезерелерін ер уатылып, нетіп баслады. Сонадан аңладым, что бір қатты бір шегелеттіп. Бек икон стрессы, на самом деле, бек пережит әткеміз, потому что бек страшные догын. Бірінші күндерді кім сізге ярдам етті, яслар келіп етті? Аше, бірінші күнді біз барып сразу, бірінші күн бір шейді әт алмадық, светті біз точит еттік, так как светіміз сөнген еді, нәветте көресі провода тарчат, салой агалюны еді. Сонау көре яслар сөндіріп шөтчікті, аны кухнямызды құрып отключат еттілер. Екінші күн уже келіп сауысын яслар мебелімді шығардылар. Мебель шығарып тұрған арасында патологым келді де түсті. Ем сайған еді, саулай картілерде бар. О, несі, прямо көтірі епем сақ болып, ауыр болып тұратан еді. Мені бұн ертен түсік деп аңлайтан ек біз. Ну, тентпен япқамыз сөйлі. Яппан болсақ, енте бір қайта яңғыр түскен болса, все, ана бір янында патологы түсігені. Икон зыян фермерлердің ерлеріне де тиген. Егілген асық енді көтерілмейік. Оның орнына басқа зат егу үшін заман, күш, ем ақша керек. Елбетте ауылда берк салынған үйлерде бар. Ама бұршақ ең бастып, табанлары ескі болған, сісе терезелері болған үйлерге тиген. Не десе, сосында үйлерді көп балалы әйелдер, ауырулы адамдар, атасыз қалған балалар яшайдылар. Оларды яңы табанлар төсеме амал жоқ. Олардың тапқанлары дәрілермен тамағазыққа кетеді. Ауылдың адамдары бір-бірісімен татым яшайдылар. Әр дайымда ярдам етпе әзір болып тұрадылар. Ама өздерінің күшлерімен бұ ерді етпейік. Соның үшін олар өкіметтен ярдам сақлайдылар. Фәриде Сидахметова, Виктория Карпенко, соңғы хабарлар. Бұршақ ялғанан соң айдан артық заман кетті. Ауылдың яшаушыларына тел соғып, сізге ярдам етерлімеділер дегенде сұрағанымызда еш бір затты етілгені жоқ деген жауап алдық. Ең соңы тағы да ауылға жолдадық. Екінші репортажымызды қараңыз. Ауылға кіргенде жоқ та, мұнда біздің бірінші жолғыстан соң еш бір затты түрленмегені көрінеді. Мектептің іргесі сол кебінде. Замира Есенеевадың үйі де сол баяғы көк пленкамен жабылған. Әдемілер өзілері де көрінмейділер. Бізге де сенмей танылары сезіледі. Бір айдың ішінде еш бір зат етілмеген. Өз күштерімен яшаушылар үйлерін тазалағанлар. Атасыз қалған көп байлалы әйелге ян-яқтан ақша еп, табанын яппа ауыл ярдам етеді. Бізімен бірінші кере жолығысқан Фаримда Милушевадың үйіне жолданып, мұнда әлдер қалай екен деп білмей сүйдік. Көргеніміз бізді бек түңілтті. Фарида, мені бұршақ соққанан соң бір ай кетті. Сосы айдың ішінде бір зат сама түрленді ме, еттілер ме сізге бір зат? Еш бір затта түрленмеді.
каяка только обращаться этпедем. Письмо неге приемга Тимризовтын өзіне де яздым. Хабиздин главасына да яздым. Мені тек түнеуін Хабиздин главасы өзімге звонит еткен лично. Пока бір затта известна тудеп тұрады. Бір ай кеткен, бір айдың ішінде қайма дімлер мінәде состояниеде тұрып, аңғамаймын қайт онды көп заман бір зат решат етпей болақ, аңғамаймын, честно говоря. Басқа алдасылар ғостелеріңізді тоже өздерің күшілерімен әшелерің? Өздерің күшілерімен көп әдемлер әші сборлар аштылар өздерімен. Әдемлер бар, ярдамыласып қардашылар нелер помогат еткен әші. Мені тек түменде де мені қолысым, она сбор организоваться еткен еді, машала күрешасын көтереатырлар ұша. Но мендейлер, к сожалению, бек көп өзлер айта алмайынлар. Менде, например, как я и говорила, алдын балам инвалид, и ма тяжело боляқ күрешады көтермеге. Соншын бір, хоть какую-то помощь, хоть финансовый болмаса да, просто материалман помогать етселерді сақылап тұрамыз ғайым, сона нетіп. Ну, сақылап тұрамыз, бізді түряғық сақылап, погода сақылап тұрса. Яңғырлар нелер, мұны ел, мұны, тек мұны недавна япқанар крышады тентпен. 12 мың метке алғы мұны тенді. А уже тесіліп барады. Салой үйдің ішіне, нетікте салой итак. Су, салой ғады. Ашы су, салой жиляқ. Каждый яңғыр яуған сән, ертен сән, мұна тент натяжной потолоқтай свисат етті, соны шапқыман тогемен астынан көтеріп. Этих затым ең ғашы үйдің ішіне тесілсе, вообще мен оның тады басынан яслар тегарам бір мұнып япқаннар, қорқып үй уатылады деп. Соны шыны тады мұнып ябалақты олар. Өзіңіз көресіз, ауылың яшаушылары ендігісі сосы әлге қалғанда администрациядан ақша да сақламайдылар. Үйлерін түзетуге құрылыс материалларымен ярдам сама етуді тілейділер. Бір айдың ішінде еш бір әйелге, бір азбарға ес етілмені бүгінгі уақытта ол қайда болған зат. Әдемлер суланған үйлеріне қонма қорқып, балалармен бірге қардашларында, қоңсыларында қонадылар. Біреулері үйлеріне азбарларына кірт салып, басқа яққа кеткендер. Хабиз районының администрациясынан олар ашық жауап ала алмайдылар. Фарида Сидахметова, Олег Малхожев, соңғы хабарлар. Язғы тыншайы уақытында Россияның яшаушылары қыралдың тұсында тыншайма еланғанларында олардың еларын боладылар. Не десе, бірнеше загранпаспортлары сөлгі вақытқа келіспейділер. Мажада адемлерді елдан тоқтатадылар. Сондай әлге ұшырамас үшін не етпе керек ақында бізім алдыда сюжетті қараңыз. Әдетінші тек язғы заманда әдемлер әйелері мен балаларымен қыралдың тұсында тыншайма амал табадылар. Мұнда тек тыншайып қалмай басқа ярасық ерлерді көріп, түрлі мәдениет пен таныспа қызықлы болады. Лариса Левшокова өзінің қызлары Самираман Емлейламан яңы загранпаспортлар алмаға келгендер. Әрзе беректен алдын олар саулай керекті білдірулермен танысқанлар. Второй раз получаю загранпаспорт. Мен екінші кері загранпаспорт алмаға келетірмін. Біз анамман, ембалаларымман Түркиеге тыншайма біреқпіз. Мұнда бек тешкерулі қызлар қолығы деділер. Девочки, доброжелательные, все хорошо, очень нравится. Елбетті тысқыраларға бару үшін загранпаспорт еңді кереклі документ. Бөтінді язғы заманда туристлердің саны өседі. Ем загранпаспорт алмаға сүйгенлердің саны көбейеді. Саулай керекли сорауларды шешер үшін әдемлер көшу управления келедлер. Ең бастап олар загранпаспортларында бір яңылыста болмасын деп тергейділер. Поправки к закону о порядке въезда в Российскую Федерацию и выезда из Российской Федерации определили основания для признания загранпаспорта недействительными. Среди критериев – это наличие в документе недостоверных сведений. Согласно уточняющему постановлению правительства Российской Федерации 9 декабря 2023 года номер 2090, сведения в паспорте считаются недостоверными, если они не совпадают с данными, содержащимися в государственной системе миграционного и регистрационного учетов. Әдетінші яңылсылар ескі паспортларды табылмаға болайықлар. Ескі паспортлар 5 елға берледілер, ем оларда биометрия белгілері ең. Два паспорта выдавались в 2014 году, то есть срок у них уже подходит к концу в 2024 году. Один паспорт у нас гражданин сам лично испортил, его перепрошил. Расшил и зачем-то шил. Такой паспорт, естественно, тоже вернули и изъяли.
Егер сіздің загранпаспортты мажада алған болсалар, сіз юристпен, яда көші управленедің құлықшыларымын кеңеспе боласыз. Олар сізге сұраулы шешпе ярдам етеклер. Ама тыншайыңызды тынышлы етер үшін, бәрі сұрауларды ертерік тергеме керек, дейді Ольга Ивановна Калабина. Фарида Сидахметова, Альбина Ламкова, Виктория Карпенко, соңғы хабарлар. Әділхалқ ауылы өзінің қонақ сүйер, сұқланғандай берекетлі әйелдерімен белгілі. Сондайлардың бірісі Фариза Дзитляужовадың әйелді болады. Түнеңілерді Фариза Дзитляужова сосы ертің тандырын сақлап яшайтанлы 60 ел болды. Көрімгі түйісілі әйел ақында бізім корреспондент Асан Найманов хабарлайды. Күмісліні баққан еліншік судың яғасында қонған Шабаз ауылы өзінің құлық сүйер, алал үреклі, татым ембірекетлі әйелдерімен өмір бой айтылып келеді. Сондайлардың бірісі икона әйелдің анасы Фаризат Айзитляужовадың әйелде болады. Он бармағы 16, бір қолынан бал аққан, бір қолынан май аққан деген сөздер сөзсізді яшауды көрігін көп сынауларды өткен яс иконадан бір ақында айтылады. Еркек халықта туғанмын, авамда құрып біреумен, жалғызбын. Қардашым да жоқ, нем де жоқ. Ақам қауға кетіп өлген, авамман қағаман жалғыз. 16 жасында қауғадан соң 7 жасында да, 6 жасында да, 9 жасында да бір класқа барғанбыз. Аша. Со 16 жасында 51-ші жылда мына Шабаз ауылына түскенмін. Неше ел екен саны. Кенчек болып ауылға түскен. Аша. 16 жасында. 16-17 жасында аминатты тапқанмын. Аша. Аминатты тапқан заманда ағасы армия кетті. Алдын 3 жыл сылып жететілетан етті. Аша, аша. 3 жыл 8 ай дегенде келді. Аминат 1-5 жасында о заманда кен. Аша. Онан соң Асан. Асан 58-й год. Онан соң кім? Асият өлетан қызым. Қырыясын дөлген язық. Ярында енетілі осын. Онан соң Құсый. Үйден соң Абидат, Абидаттан соң Алибат. 4 қыз, 2 жас. Болған. Со алтауды асырадым, аша қарадым. Қайнанамда бек қата демеді, таза демеді, бек жігіт. Қайнатаммен бірге керміш кесіп, 2500 керміш кесіп су жағарыда төсбетке басқа шыққамыз. Құсы туғанда. Ана соң өзіміз әдене яшамыз. Азамат құлқыта ерген мен балаларды қараман. Онан соң ирадыдан соң 15 жыл тракторге қазан асқама трактористлерге. Фаризат Али Яслайынан алып, 16 ясында Әділхалқ ауылына Зитляужовлардың әйеліне кеуге шыққан. Ян досыман бірге көп еллардың бойында әйелді берекетті болдырып яшау сүрген. Ян қосағыман бірге Яслықтан алу ауыл хозяйства тармағында білік тұрып ісілегенділер. Құлық пәмбіргесіне әйелдегі балаларға да жоғары тәрбиеді бермеге шалысқанылар. Сөйтіп әйелді олар 6 балады яшауға әзірлегенділер. Олардың бәрісі де яшауда тебенлі орналасқанылар. Бүгінлерде Фаризат әйелдің күйезлері, ол енлері, емгеншерлері боладылар. 51-ші жылда келгеннен соң 5 жыл, 6 жыл нетке жоқпан, яшай жоқпан. Не десең, мен ол армия кеткенде мен баламын қағаматта үйімге барып, авамға балады қаратып құлық еткемен. Авам коммунист еді. Авамды коммунистлер ғұрыппан көмген. Мұнда науылда көмілген. Бек құлықшы адемеді. Авам. Ялғыз мен не қаран ашы. Мен үйтіп қиланға еппан. Адамлар қиланғанда да. Потому что без фалама брвала вот бір тутта. Аше. Сөйту яшамыз аше. Авамнан соң біреуімде жоқ. Со балаларымен нетіп яшамын. Сөйтіп Фариза Дзитляужова со сүйірттің тандырын сақлап яшайтағанлы 60 ел болды. Асан Найманов, Миха Каракелян, соңы хабарлар. Спорт яңғылықлары.
Бокс бойынша Россия чемпионатының барғышысы Рашид Янгазиев яңыларды қыралымыздың бас қаласы Москвада озған алды жылықта қатнасып, Россиядық өлшімінде сынасыларда барғылы бірінші орынды алған. Оның күндесі Москва қаласынан Ливан Хасая болған. Турнирде ноғаясымыз еңуге ұмтылысылығын емігі техникады көрсеткен. 57-57. И дважды 58-56 большинством судейских голосов победу одержал Рашид Янгазиев. Балы қараушылар, алдыда сізді күн әлі ақында білдірулер сақлайдылар. Мен сізмен тағы да біргері бір ема аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз. Сегізінші шілледе Қарашай-Шәкеш республикасында шуақлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 20 градус, күндіз ауада 35 градусқа дейін ыссы. Ноғай районында да ямғыр шықлаяқ. Еркіншақар поселогында кеше ауада 22 градус, күндіз ауада 29 градусқа дейін ыссы.